Саламатсыздар ма оқушылар. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы каталитикалық реформинг процесінің параметрлері. Қарастырылатын сұрақтарымыз: реформинг өнімдері мен сапа көрсеткіштері және шикізат беру мен көлем жылдамдығы. Каталитикалық реформинг үлкен көлемді күшейтілген қысымның үлкен көлемді сутектің қатысуымен 500 градус Цельсий температура кезінде атқарылады. Бұл жағдай сутектің бөлінуі арқылы және катализаторда қорытқы көмірдің жинақталуы арқылы өтетін хош иісті көмірсутектердің жинақталуындағы кері айналымды реакциялардың өтуін қиындатады. Катализатордың қызметін алюминийдің оксидіне жалатылған платина атқарады. Ол бірнеше айлар бойы өзінің активтігін сақтайды. Кейін регенерация жолымен қайта алынады. Катализатордың құрамында сондай-ақ хлор бар, ал өнімге активтігін сақтау үшін аз мөлшерде дихлорэтан енгізіледі. Реформинг крекингтің бір түрі. Айырмашылығы бастапқы шикізаттарда ғана болады. Крекинг процесінде шикізат ретінде мазуттан басқа мұнайдың фракциялары қолданылады. Крекинг өнімдері бұл бензин, газдар, крекинг қалдығы. Реформинг процесінің шикізаты октандық саны төмен бензиндер немесе лигрейндер. Осылардан октан саны жоғары бензиндер немесе химиялық синтезде қолданылатын шикізаттар өндіріледі. R86 бейметал катализатордағы каталитикалық реформинг, платформинг мұнай өңдеу саласындағы ең маңызды үрдістердің бірі. Бұл үрдістің автокөлік және әуе құралдарына арналған жоғары октанды бензин өндіруде алатын маңызы ерекше болып келеді. LG3511-395 қондырғысының шикізаттық өнімділігі жылына 300 мың тоннаны құрайды. Зерттеу әдісі бойынша 97 шекке дейінгі ақтандық санмен жоғарғы ақтанды компонент алу арқылы бензиндік нұсқада пайдаланады. Қондырғы 1971 жылдың 1990 айында пайдалануға берілген. Бас жобалаушысы Линге Прауказ институты. Қондырғыда жылдық өнімділік қуатын 450 мың тоннаға жеткізу мақсатында төмендегідей қайта жаңғырту жұмыстары жүргізілді. Бірінші кезең 1995 жылы AP64 катализаторы американдық R56 фирмасы шығарған бейметал катализаторға ауыстырылды. Одан кейін екінші кезеңде 1997 жылы сумен тазарту блогының P101 пеші өңделіп іске қосылды. Реформинг реакторлары бар P1 пешінің камераларын қайта түйіндеу жұмыстары жүргізілді. Және үшінші кезең 2004 жылы T11, T12, T13 сумен тазарту блогының жыламастырғыштары алмастырылды. Келесі соңғы кезеңі 4-ші кезең 2005 жылы T6-1-4, T6A1-4 реформинг блогының жылу алмастырғыштары алмастырылды. Каталитикалық реформинг қондырғысы 3 блоктан тұрады. Тіке айналатын бензинді алдын ала сутекпен тазарту, яғни нафта, сутекпен тазартылған бензиннің платформингі, гидрогенизат, платформатты тұрақтандыру және оған қоса екі ағыны бар шикізат беру мен көмірсутекті газ беру. Қондырғы келесідей өнім түрлерін береді. Тауарлық бензиндердің жоғары октанды компоненті, сұйытылған тұрмыстық газ және көмірсутекті газ сияқты өнім түрлері береді. LK610 қондырғының 200-ші секциясы каталитикалық реформинг автомобиль бензиндерінің жоғары октан компоненттерін және LK610 қондырғысының 100-ші секциясының 6280 градус Цельсийдағы көлемді бензин фракциясының каталитикалық айналымының нәтижесінде техникалық сутегі алуға арналған су құрамдас газ техникалық сутек, яғни отындарды гидротазалау процесінде пайдаланады және реформинг процесі полиметал катализатормен толтырылған 4 реактор арқылы тізбектеп өту кезінде жүзеге асырылып келеді. Ароматизациялау реакциялары жоғары температура қолданылатын катализаторға байланысты реформингті платина рениде 470-520 градус Цельсийді, платинада 480-550 градус
Цельсий температурада жүргізеді. Реформингте шикізатты берудің көлемдік жылдамдығы 2-ден 4 сағатқа дейін болады. Көлемдік жылдамдықтың тұрақты мәнде температураны көтеру шикізаттың ароматизациялануын көтереді. Екінші кезең қондырғыларын жартылай регенерациялық реформинг деп аталатын ультра реформинг және пауэр реформинг қондырғыларын жатқызады. Бұл процестерде шығымның сапалық және талғамдықтың өсуі барлық реакторларда жалпы және сутегінің сыбағалы қысымының төмендеуімен байланысты. Бірақ катализатордың тез көкістенуімен бұл процестерде соңғы сатыда қосымша реактор қояды. Үшінші кезеңге келетін болсақ, қондырғыларда өнімнің шығымы мен сапасының және талғамдығы мен жөндеу аралық мерзімінің өсуі қондырғыларды көп металды катализаторға ауыстыруға, тағы да қысымды азайту режимді оптимизациялау, шикізатты дайындау, катализаторды регенерациялау мен реактивация сатыларын жақсарту есебінен жетеді. Арғы келетін болсақ, шикізат және дайын өнімдер. Шикізат бұл каталитикалық реформинг қондырғысының шикізаты ретінде LO атты қондырғысынан бөлінген мұнайдың 62-195 градустағы фракциясы қолданылады. Бұл шикізат 140-180 градус Цельсий температурасындағы фракцияның бір бөлігін керосинді гидротазалау қондырғысына беру арқылы жеңіл фракцияларымен байытылады. Дайын өнімдерге келетін болсақ, каталитикалық реформинг процесінің негізгі өнімі октан саны 96 болатын бутансыздандырылған катализат. Оны автокөлік бензиндерінің жоғары октанды компоненті ретінде қолданады. Сондай-ақ негізгі өнімдер қатарына каталитикалық реформинг нәтижесінде алынатын ароматты көмірсутектерді жатқызуға болады. Алынған өнімді пайдалануға келетін болсақ, каталитикалық реформинг процесінің нәтижесінде осындай әртүрлі өнімдер алынып пайдаланылады.